Өңірде мектеп жанынан ашылған жазғы лагерлер өз жұмысын бастады. Биыл оқушылардың уақытын тиімді пайдалану үшін 50-ге жуық білім ордасы қызмет етпек. Мұнда әлеуметтік аз қамтылған балалар демалысын қызықты өткізіп, әртүрлі тренинг сабақтардан өтеді. Толығырақ тілші тарқатсын. Оқушылар үшін кезекті оқу жылы аяқталып, 3 ай жазғы демалыс басталды. Осыған орай өңірде мектеп жанынан ашылған лагерлерде жұмыс қызу. Мұнда әлеуметтік жағдайы төмен балалар бос уақыттарын тиімді өткізуде. Балдырғандар 2 аптаға жуық уақыт ішінде таңғы 9-дан кешкі 5-ке дейін уақыт аралығында өз білім көкжиектерін кеңейтіп, әрі салауатты өмір салтын ұстануға көмектесетін спорттық шараларға қатысуда. Биылғы 22-ші жылғы Атырау қаласы бойынша балалардың жазғы кезеңдегі демалысын бос уақытты тиімді ұйымдастыру мақсатында жоспарлы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазіргі біздің қалаға қарасты мектептердің ішінде 49 мектепке тамақтандырылған лагер ашылды. Лагерлер 2 ауысымда жұмыс жасайды. Бірінші ауысымымыз біздің 6-шы маусымнан бастап 17-ші маусымға дейін бұған 1060 бала қамтылды. Екінші ауысымымыз біздің 20-ші маусымнан бастап 1-ші шілдеге дейін оған тағы да 1060 бала қамтылады. Бұл категория кіретін балдар 5 категория бар. 64-ші қаулы бойынша жетім, жартылай жетім, аз қамтылған көп балалы отбасының балалары. Аталған лагерлердің біріне өз баласын әкелгендердің бірі Шынар Істелеуова. Ол жалғызбасты ана. Оның сөзінше, мұндай лагерлер балалар үшін тиімді әрі пайдалы. Балаларымыздың жазғы демалысын тиімді өткізу үшін осындай мектеп жанынан ашылған жазғы лагерге өзімді баламды жіберіп жүрмін. Себебі онда өте тиімді пайдаланады уақытын, түрлі экскурсияларға барады, ойын-сауықтарға барады, неше түрлі ойындар өткізіледі. Енді өсіп кеткен балаларымыздың болашағы үшін осындай жазғы лагер, демалыс лагерлер көп болған жақсы. Мектеп жанынан ашылған лагерлерде балалар 4 мезгіл тамақтанып, ойын-сауық құралады. Сондай-ақ сақтық шаралары, жеке гигиена, психологиялық жұмыстар секілді маңызды дүниелермен танысады. Маған осы лагер ұнайды. Біз әртүрлі саяхаттарға шығып, әртүрлі тәрбие шараларды өткіземіз. Маған лагердің ұстаздары да, лагердің өзі де қатты ұнайды. Өрт сөндіру қаупінің ережелерін табиғатты экскурсияға шығып жатырық. Айта кетейік, жазғы лагерлер 2 ауысым бойынша қызмет етпек. Оған 1-4 сынып оқушылар ғана қабылданады. Мұндай мекемелер тек қалада ғана емес, аудандарда да ұйымдастырылған. Ахан Иғлам, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.